Саламатсыздар ма? Дәріс нөмірі 1. Мобильдік технологиялар және қосымшалар. Бүгінгі дәрісімізде жоспар бойынша келесі сұрақтар қамтылады. Бірінші, мобильді технологиялар дегеніміз не деген сұраққа жауап аламыз. Екінші, мобильді қосымшалар және олардың мүмкіндіктеріне тоқталып өтеміз. Үшінші, мобильді оқытудың даму тарихын туралы айтып өтеміз. Төртінші, мобильді оқытудың қажеттігі айтылады. Бесінші, мобильді қосымшаларды құру кезеңдерін атап өтеміз. Мұнда сіздерге әдебиеттер көздері берілген. Бұл әдебиеттер көздері сіздердің жұмыс бағдарламаларыңыз силабустада да бар. Яғни, біздің кітапханадан немесе интернет ресурстарынан таныса аласыздар. Сабағымызға кірісіп бес бұрын ең алдымен мына бір ой толғауға тоқталып өтсек. Яғни, мобильді құралдар білім берудің мүмкіндіктерін кеңейтеді. Оқу үдерісінің сапасын, педагогтердің кәсіби дамуын арттырады және әкімшілік жұмыстарды жеңілдетеді. Бұл ЮНЕСКО-ның мобильді оқыту туралы айтылған ойынан алынған болатын эпиграф ретінде. Мобильді индустрияның жаһандық дамуын зерттеуші GSMA мәліметтер бойынша, бүгінгі таңда қолданыстағы мобильді құрылғылардың саны әлем халықтарының санынан әлдеқайда артық болып отыр. Мәселен, 2015 жылдың соңына қарай GSMA құралдары 7230 миллиард мобильді құрылғылар, қосымшалар тіркеген болса, ал осы кездегі әлем халықтарының сандық көрсеткіші 7197 миллиард адамды құраған болатын. Бұл статистикалық мәліметтерден мобильді технологиялар мен мобильді интернеттің әлемдік қауымдастыққа қол жетімді және өте тиімді байланыс құралдары болып отырғанын байқай аламыз. Мобильді оқытудың даму тарихы. Жалпы мобильді оқытудың даму тарихы сонау ерте кезден бастады дегенмен, біздің елімізге келгені сол 20-шы ғасырдың басы болатын. 20-шы ғасырдың басында, яғни 2000-2001 жылдарда алғашқы рет ағылшын тілді ғылыми педагогикалық әдебиеттерді мобильді оқыту, яғни M-learning туралы айтыла бастады. Mobile learning туралы айтыла бастаған кез еді. Уақыт өте келе, біздің еліміздің білім беру жүйесінде ақпараттандыру, жаңа ақпараттық коммуникациялық технологияларды және электронды оқыту жүйесін жасау, енгізу бағдарламаларын іске асыру кезеңінде мобильді оқыту мәселесі талқыланып, тіпті жекелеген педагогтар мен қолданысқа енгізіле бастады. Мобильді құрылғылардағы оқытушыларға қызықты, қолжетімді, әртүрлі оқыту бағдарламалары мен қосымшалары мен және сенсорлық интерфейспен жабдықталған құрылғылар білім алудың қосымша көзіне айнала бастаған болатын. Оқушылардың білім сапасын арттыруға және білім алу мүмкіндіктерінің кеңеюіне ықпал ететін бұл құрылғыларды білім беру технологиясына айналдыру әлемдік педагогика саласының мәселесіне айналды. Сол біздің елімізде алғаш қолданыла басталған осы терминдер 2001 жылы газет беттерінде мақалаларда осы термин қолданылған болатын. Кейін келе оны оқу үдерісінде қолданды. ЮНЕСКО ақпараттық технологияларға оқыту институтымен 2010 жылы жарық көрген сапалы білім мен әлеуметтік дамуға мобильді оқыту бағдарламалық құжатында қазіргі педагогтер мен оқушылардың арасында сұранысқа ие мобильді құрылғыларды оқыту үдерісіне оңтайландыру жолдарын қарастыру мәселесі тұрды. Осы мәселені алғаш көтеріп, содан кейін сол мәселені қалай шешуге болады, сондай жолдарды іздестіре бастады. Мобильді құрылғыларды теориялық және практикалық мақсатта пайдаланылуы, мобильді білім беру ресурстарын жасау мәселелері,
бірқатар шетелдік ғылыми орталарда зерттелініп, қызу талқылана бастады. Осы мәселені дамыту саласында 2005 жылдан бастап Европада мобильді оқыту, яғни Mobile Learning халықаралық конференциясы, 2002 жылдан бастап M-Learn конференциясы, яғни халықаралық конференциясы, 2007 жылдан бастап Англияда болып өтілетін The Mobile Learning Network Project, яғни осындай атаулы халықаралық конференцияларда үнемі өткізіліп, осы мәселелер жан-жақты талқыланып отырды. Бұның негізгі мақсаты – мобильді оқыту технологияларын жасау және тарату, әлі мектептер мен колледждер үшін бір тұтас виртуалды мобильді оқыту жүйесін жасау болып табылады. Мобильді оқытуды білім саласына енгізу жобаларын жүзеге асыруда түрлі мобильді құрылғылардың, солардың ішінде смартфондар, MP3 плеерлер, планшеттер, дауыс құралдарының дидактикалық мүмкіндіктері зерттелініп, білім алуға оңтайландырыла бастады. Яғни осы кезде білім беру саласында осындай құрылғылардың, мобильді құрылғыларды қолдану қалай жүзеге асыру керек, және ол кезде қандай қиындықтар туындайды, қандай артықшылықтары бар деген сияқты сұрақтар алға қойылып, өз шешімін таба бастады. Мысалы, американдық Mobile Learning Project, яғни осы мобильді оқыту ортасы, жобасы мобильді оқыту технологияларын әртүрлі пәндерді оқытуға бағыттап, мобильді білім беру ресурстарын құрастырды. Және осы меңгертуге, оны меңгеруге арналған қолдану әдістемесімен бірге бірыңғай платформа жасап қолданысқа енгізілді. Яғни ең алғаш қосына зерттеп, жан-жақты зерттеп, тиімді жақтарын, оларды шешу мәселесі қарастырылғаннан кейін арнайы қандай да бір бірыңғай орта платформа жасау керектігі белгілі болды да сол платформа жасалына бастады. Осы тарапта жасалып жатқан жобалар әлемнің білім беру жүйесінің электронды оқыту, мобильді оқытуды қалай да тиімді оқыту технологиясына айналдыруды талап етті. Шешуді талап ететін мынандай мәселелер туындай бастады. Бірінші, мобильді оқыту дегеніміз не деген сұрақ тұрды алдымызда. Екінші, қазіргі білім беру жүйесінің деңгейлері мен компоненттеріне, соның ішінде теориялық әдіснамалық негіздер, мақсаттары, міндеттері, мазмұны, әдіс тәсілдері, құралдары, технологиялары, формалары, және де оқыту әрекетінің әр түрлері, саналуан түрлері, осыларға қандай өзгерістер енгізу керектігін зерттеле бастады. Үшіншіден, мобильді құрылғылардың қасиеттерін, дидактикалық қызметін, оқу үдерісіне кіріктіру шарттарын анықтай бастады. Технологиялық ерекшеліктер мен дидактикалық мүмкіндіктеріне байланысты мобильді оқыту туралы ғылым әдебиеттерде бірнеше анықтама келтірілді. Яғни, мобильді оқыту деген не? Мобильді құрылғылар, мобильді байланыс жүйелері деген сияқты терминдер қолданылып, соның ішінде мына білім беру саласында енгізіле бастаған, кеңінен енгізіле бастаған мобильді оқыту деген не нәрсе? Осыған әртүрлі анықтамалар, жан-жақты зерттеліп, түрлі анықтамалар берілді. MoLeNet жобасы мобильді оқыту ұғымына мынандай анықтама берген болатын. Мобильді оқыту – оқушының білім алуына оңтайландыру және қолдау көрсету үшін ақпараттармен жұмыс істеуін қанағаттандыратын, оқу әрекеттерінің тиімділігін арттыруға пайдаланатын портативті, сымсыз, ыңғайлы және қол жетімді құрал деп қарастырады. Яғни бұл жерде мобильді оқытуды құрал, яғни өте бізге ыңғайлы, қол жетімді қарапайым қолдану үшін сымсыз жұмыс жасайтын портативті құрал деген анықтама берді.
Мобильді оқытуға тағы бір берілген анықтама. Мобильді оқыту дегеніміз білім беруде педагогтердің жұмысын жеңілдетуші, мүмкіндіктерін кеңейтуші, білім тереңдігін күшейтуші технология және негізгі оқыту формасына қосымша көмекші құрал деп те қарастырды. Яғни бұл қандай да бір педагогтар қауымының жұмысын жеңілдететін көмекші құрал ретінде қарастыра бастады. Келесі тағы берілген анықтама Траксилердің берген анықтамасы болатын. Ол мынадай тұжырым жасады. Мобильді оқыту дәстүрлі оқыту үдерісін өзгертеді. Оқу материалдарының берілуін, оған қол жетімділікті түрлендіреді және сана мен менталитеттің жаңа формаларын қалыптастырады дейді. Яғни адамның ой санасын өзгертеді, дәстүрлі оқытуды түбегейлі өзгертеді деген пікір қалдырған болатын. Тағы бір берілген анықтама мобильді оқыту дегеніміз мобильді құрылғылардың көмегімен кез келген уақытта, кез келген жерде білім алу. Яғни оқушы болсын, студент болсын, кез келген жерден білім ала алады. Кез келген уақытта ол білімдерін толықтыра алады, білмегенін іздеп таба алады. Ол сіз үшін де, біз үшін де, білім алушы үшін өте қолайлы, ыңғайлы жүзеге асырылады екен. Яғни осы саланы зерттеп жүрген ғылыми ортада заманауи білім беру жүйесі мобильді оқыту мен кіріктіру өз уақытында жеткілікті деңгейде және жеке тұлғаға бағытталып жүріп жатқан үдеріс деп санайды. Яғни бұл уақытылы жеткілікті деңгейде жеке тұлғаға бағытталып жасалып жатқан үдеріс деп айтап өткен екен. Мобильді оқыту, қашықтан оқыту ұғымымен тығыз байланысты. Себебі оқытушы мен оқушының арасындағы қарым-қатынас, оқытушы мен студент арасындағы қарым-қатынас формасы қашықтан, яғни оқушы объект, оқытушы субъект, студент объект, оқытушы субъект негізінде қарым-қатынас орындалады. Оқу үдерісінің компоненттері, яғни мақсаты, мазмұны, әдіс-тәсілі, ұйымдастыру формасы, оқыту құралдары тағы басқа толық қамтылады. Мобильді оқытудың оқыту формасының қашықтан оқытудан өзгешелігі мобильді оқыту технологиясы оқу үдерісін нақтылайды және оқушы өзінің білім алуына қатысушы белсенді болады. Білім беру үдерісіне оқушы субъект ролін атқарады деген екен. Осы қасиеттері мобильді оқытудың электронды оқыту мен аралас оқытудан, яғни e-learning пен blended learning ден ерекшелігін сипаттайды екен. Мобильді оқытудың дидактикалық принциптері мультимедиалығы, құрылымдылығы, модульділігі, интерактивтілігі, қолжетімділігі. Яғни мобильді оқытуда осы мультимедиа, құрылымдылық, модуль, интерактивтілік, қолжетімділік жүзеге асырылады екен. Ал аралас оқытуда, blended learning-де айырмашылығы ретінде мобильді оқытудың жеке тұлғаға бағытталуы және формальды еместігін айта кеткен жөн. Яғни мобильді оқыту қандай да бір оқушыға, студентке, яғни жеке тұлғаға бағытталып оқытылады екен. Біздің елімізде қазір мобильді оқыту электронды оқытудың қосымша формасы ретінде қолданылып келеді. Бірақ қолданылу аясы әлі де болса қажетті деңгейде емес. Бұл мобильді оқытудың қолданылу аясы өте кең. Дегенмен біздің қазіргі жағдайда бұл мобильді оқыту, электронды оқыту, e-learning пенен қашықтан оқыту барлығы бір-бірімен тығыз байланыста қызмет етіп келеді. Бұған негізгі басты себептері бірінші сапалы білім беретін контенттердің жеткіліксіздігі және оны іске асыруға қажетті алғы шарттардың жеткіліксіздігі болып отыр. Екінші, жаппай білім алуға пайдаланылатын бір тұтас жүйенің жасалмауын.
Үшінші, желілік байланыс қызметінің бағасының жоғарылығы болып отыр. Мобильді құрылғылардың қолдану тиімділігін атап кететін болсақ. Оқу үдерісіне қатысушылар, оқушылар, немесе студенттер, өзара және оқытушы үйреншікті ыңғайлы құралдармен әрекеттеседі. Келесі, класта немесе топта бірнеше компьютер қойылғаннан көрі, қолда бар мобильді құрылғыларды пайдалану ықшам және тез болады. Келесі, мобильді құрылғыларда жүктелген электронды контенттермен жұмыс істеу, қағаз оқушылар немесе студенттермен компьютерді қолданудан көрі жеңіл әрі жылдам болады. Бұнда оқушылар сенсорлық экранның көмегімен жұмыс жасау арқылы тез орындайды. Мысалы, пернетақтаны қолданғаннан көрі қарапайым оқушылар, студенттер, жастар үшін сенсорлық экранды пайдалану тез жылдам орындалады. Келесі, мобильді құрылғыларға арналған кросс-платформалық қосымшалар, соның ішінде WhatsApp, Viber, Telegram сияқты кросс-платформалық қосымшаларды пайдалану арқылы оқушылар немесе студенттер оқытушым ортақ істелетін тапсырмамен жылдам бөліседі. Топ ішінде ақпаратты бір мезгілде және әркім өзінше өңдей алады екен. Яғни тез орындалады, оны өңдеу жүзеге аса алады. Келесі, кез келген уақытта, кез келген жерде білім алу мүмкіндігі, яғни бұған дейінгі айтып кеткен, кез келген уақытта, кез келген жерде білім ала алады. Келесі, жаңа технологиялық құрылғыларды, соның ішіндегі жаңағы смартфондар, мобильді құрылғылар, заманауи гаджеттерді, оқушылардың білімге деген қызығушылығын арттырады. Соларды сабақ беру, білім беру барысында қолдану, оқушының да, студенттің де қызығушылығын арттырады. Білім беру саласында мобильді оқытуды енгізудің тиімділігіне тоқталып өтетін болсақ, мобильді оқыту жеке тұлғаға бағытталған. Бұған дейін айтып өттік. Оқушылар өздерінің қойған мақсаттарына сәйкес қажеттілігіне қанағаттандыратын білім мазмұнын таңдау мүмкіндігіне ие болады. Білімді меңгеруге икемді құрал арқылы жылдам қол жеткізу оқушының еңбегін өнімді етеді. Өзінің сұранысын қанағаттандыратын контентке жылдам қол жеткізеді. Оқушылар сабақтан тыс уақыттарын тиімді пайдаланады. Мобильді құрылғыларды арқылы алыстан бірлесіп білім алуға мүмкіндігі болады. Кез келген құрылғылар болсын, кез келген процесс болсын, тиімді жағымен қатар оны жүзеге асыруда кездесетін кемшіліктер де болады. Сол мобильді оқытудың кемшіліктеріне мыналарды жатқызуға болады. Мобильді құрылғылардың экраны шағын. Бұл берілетін ақпараттың түрлері мен сандарына шектеу қою мүмкін. Келесі, мобильді құрылғылардың батареялары үнемі жұмыс деп тұруы керек. Ақпараттарды сақтау уақытында және дұрыс орындалмаса жоғалып кету қаупі бар. Келесі, компьютерлер мен ноутбуктерге қарағанда сенімділігі төмендеу. Келесі, 3G, 4G технологиялары енгізілсе де, графикалық ақпараттармен жұмыс істеу әлі де болса қолайлы болмай тұр. Келесі, мобильді құрылғылардың мүмкіндіктері үнемі жетілдіріліп отыратындықтан олар тез ескіріп отырады. Келесі, бір уақытта аудиторияда сымсыз желіні қолдану, пайдаланушылар санының өсуі құрылғылардың ақпаратты өткізу қабілетін төмендетеді. Келесі, мобильді құрылғыны үздіксіз қолдану денсаулыққа кері әсерін тигізетіндігін де ұмытпағанымыз жөн. Мобильді оқытуды біздің елімізде білім беру жүйесінде енгізу үшін келесі формалар мен әдістер қарастырылып отыр. Бірінші, электронды білім беру порталдарында қашықтықтан оқыту формасын ұйымдастыруда мобильді құрылғыларды пайдалану. Екінші, мобильді құрылғылар білім беру ақпараттарының, соның ішіндегі дыбыстық, мәтіндік, бейне, графикалық мәліметтерді жеткізуші құрал. Үшінші, мобильді құрылғылар платформасы өз бетінше білім алуға бейімделіп,
Электрондық оқулықтар, оқыту курстар мен оқу құралдарын және арнайы типтегі файлдарды қолдануды жүзеге асырады екен. Енді осылардың әрбіріне жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ. Бірінші, электронды білім беру порталдарында қашықтан оқыту формасын ұйымдастыруда мобильді құралдарды пайдалану. Мобильді құрылғылар интернет желісіне қосылу құралы. Электронды оқыту курстары, білімді бақылау, тестілеушілер, практикалық жұмыстар, немесе зертханалық жұмыстарды орындау және басқа да оқу материалдарына қол жетімділікті ұйымдастырушы арнайы порталдарды, қолданушы мобильді құрылғыларды пайдалана алады. Яғни бұл жерде арнайы порталдар құру қажеттігі, немесе бұған дейінгі бар арнайы порталдарды қолдана, тиімді қолдана алуы сауаттылығының қажеттігі айтылып отыр. Екінші. Мобильді құрылғы білім беруші ақпараттарының дыбыстық, мәтінді, бейне, графикалық мәліметтерді жеткізуші құрал болып табылады. Мобильді құрылғылар пайдаланушыларға арналып жасақталған арнайы бағдарламалар, соның ішінде Microsoft Office-тің қолданбалы бағдарламалары Microsoft Word, PowerPoint, Excel бағдарламаларын файлдармен жұмыс істеу ұйымдастырушы жайлы интерфейсті платформалар қосымшаларын сұранысқа ие. Білім алуға арналған шет тілдерін үйрету бағдарламалар көптеген аудио, бейне курстар мен электронды кітаптармен жабдықталған. Яғни мобильді құрылғылар көмегімен алуға болатын осы мобильді оқытуды жүзеге асыру кезінде осы мәтіндік ақпараттармен қатар біз бейне графикалық мәліметтерді жақсылап қолданып жеткізе білуіміз керек. Осының аудио, бейне жазбалардың негізінде, немесе электронды кітаптардың негізінде білім алу жүзеге асырғанда баланың есте сақтау қабілетін, қызығушылығын арттырады деген сөз. Үшінші, мобильді құрылғылар платформасы өз бетінше білім алуға бейімдеп, электрондық оқулықтар, оқыту курстары, оқу құралдары және арнайы типтегі файлдарды қолдану қарастырылып отыр. Мобильді құрылғыларға бейімделіп, әртүрлі пәндерден электронды оқулықтар құрастырылып отыр. Және оларға Java қосымшалары арқылы жүктеп алуға болады. Заманауи технологияларды қолдану арқылы жылдам және сапалы ойын бейнесінде бағдарланған электронды оқу құралдары қазір оқушылар арасында үлкен сұранысқа ие болып отыр. Оны жоғарғы білім беретін оқу орындарында да қолдану өте сапалы білімнің нәтижесі болып отыр. Білім тексеру үшін әртүрлі тестілеуші бағдарламаларды пайдаланған дұрыс, және ол да сұраныста. Электронды ағылшын тілінің сөздіктері, әртүрлі тренажер бағдарламалар, калькулятор бағдарламалары, түрлі пәндерге арналған шпаргалка бағдарламалары бүгінгі таңда осы оқушылар, студенттер үшін өте кең қолданысқа ие мобильді бағдарламалары қатарына жатып отыр. Соның ішінде ОБТ-ға дайындалу бағдарламаларды да осы топқа жатқызуға болады. Қорытынды айтатын болсақ, осы мобильді технологиялардың, мобильді құрылғыларды қолдану, мобильді оқытуды қолдану мүмкіндіктері күннен күнге жетілдіріліп, күннен күнге олардың қолдану аясы кеңейіп келеді. Бұл құрылғылар заманауи білім берудің сұранысын қанағаттандыруға мейлінше дайын болуды көздеп отыр. Қазіргі білім беру стратегиялары мен әдістері оқыту формалары мобильді оқытуды енгізуге бағытталып жасалады. Бұл саланы зерттеу, әдістемелік және ұйымдастырушылық жұмыстар да жасала береді. Сондықтан отандық білім беру саласы мобильді оқытуды енгізу мәселесін жүйелі шешуді қарастырған жөн болып отыр. Жалпы, бүгінгі дәрісіміз бойынша қарастырып өттіп, енді бекіту сұрақтарына жауап іздеп, өздеріңіздің ойларыңызды жазуды сұраймыз.
Қандай мобильді қосымшаларды сізге таныс, қандай мобильді қосымшаларды білесіз, мобильді қосымшаларды құру кезеңдері қандай, мобильді оқытуға анықтама беріп өтуіңіз керек, мобильді оқыту кезеңдеріне талдау жасаңыз, мобильді оқытудың тиімділігін және кемшіліктерін ажыратып, айтып беріңіз. Назарларыңызға рахмет, осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды.